Келер жылы елде ұлттық валютаның жаңа түрі пайда болу мүмкін. Бұл цифрлық тенге. Инновациялық өнім қолма-қол және төлем түрінде есеп айырысатын ақшамен қатар жүреді. Сөйтіп цифрлық ақшаның артықшылықтары қандай? Кемшілігі бар ма? Тенгенің үшінші формасы экономикаға қалай әсер етеді? Тілшімізден білейік. Ұлттық банк цифрлық тенгені енгізу бойынша пилоттық жобаның бірінші кезеңін аяқтады. Онда қаржы ұйымы цифрлық валютамен сатып алу, ақша аудару қалай жүретінін зерттеп көрген. Это станет новой, да, единой платежной системой. Бұл жаңа бірыңғай төлем жүйесіне айналады. Фиатты ақшаның жаңа түрі. Оны қолма-қол ақшамен және қолма-қол ақшасыз қатар ұстауға болады. Цифрлық тенгенің өзгелерден ең басты айырмашылығы ол криптовалюталарды жасайтын платформаларға ұқсас жаңа технологияға негізделген. Бірақ біздің цифрлық тенгеге ұлттық банктен қолдау болады. Яғни ұлттық банк эмиссияға және оның жұмыс істеуіне кепілдік береді. Сондықтан бұл сенімді төлем құрал болуы әбден мүмкін. Өз баяндамасында ұлттық банк цифрлық тенгенің артықшылығын тізіп шықты. Біріншіден, оны телефондағы цифрлы әмиянда токен түрінде сақтауға болады. Сондай-ақ, офлайн режимде төлем жүргізіп, транзакция туралы мәліметтерді бәрінен жасыруға мүмкіндік бар. Экономистер бұл тізімге тағы бір артықшылықты қосты. Если же брать цифровой тенге, цифрлық тенгені нақты мақсаттарға бағыттау мүмкіндігі болады. Мысалы, егер мемлекеттік төлемдерді алсақ, мұндағы цифрлық активті басқа мақсатта қолдануға болмайды. Себебі ол токендерді мемлекеттік төлемдерге жұмсалу керек деп бағдарламаланған. Жалпы қаржы секторында цифрлық валюта жаңашылдық емес. Халықаралық есеп айырысу банкінің бағалауынша 2020 жылы барлық орталық банктердің 80% цифрлық валюталарды жасай бастаған, немесе осы мүмкіндікті зерттеген. Мысалы, Қытай Халық банкі 2020-да мемлекеттік цифрлық валютаның пилоттық жобасын іске қосты, ал 2022 жылы оны толық айналымға енгізбек. Ресей банкі де келер жылдан бастап цифрлық рубльді енгізуді жоспарлап отыр. Енді бұл тізімге Қазақстан да қосылады. Барлық цифрлық әмияндар сайып келгенде Қазақстанның орталық банкінде, яғни ұлттық банкте сақталады. Барлық транзакциялар ұлттық банкте жүзеге асырылады. Бұл ақпарат тек орталық банктің ішінде жүреді. Теориялық тұрғыда егер қандай да бір алаяқтық транзакциялар жасалса, оны тез зерттеуге мүмкіндік бар. Ал қолма-қол ақша қазір сирек пайдаланылады. Осының өзі инновациялық өнімдерге жол ашады, дейді мамандар. Бірақ криптовалютаның көлеңкелі тұстары да бар екенін ескеру керек. Соның бірі оның экономикаға қалай әсер ететіні әзірге белгісіз. Өйткені әлемде мемлекеттік криптовалютаның баламасы жоқ. Тіпті Қытай мен Еуропа елдерінде де бұл тек пилоттық жоба. Оларда да бұл цифрлық валютаның қалай жұмыс істейтіні тексеріліп жатыр. Ал бізде цифрлық теңгенің үлгісі 2022 жылдың шілдесіне қарай дайын болмақ. Ғазиза Мұхамеджанова, Ерзат Зайтхан, хабар 24.